пандемия кинотеатрлардың да тынысын ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының деректеріне сүйенсек шектеу шараларына дейін елімізде 102 кинотеатр жұмыс істеген ондағы кинокөрсетілімдерден жылына шамамен 18 миллиард теңге қаржы түсіп отырған ал қазір бұл сала керісінше миллиард шығынға батуда әсіресе ел ордада жағдай қиын себебі қаланың бас дәрігерінің 11-ші шілдедегі қаулысынан соң кинотеатрлардың жұмысы мүлдем тоқтаған алайда бүгінгі қаулыдан бастап жұмыстары қайта жанданатын болды бұдан жағдай қалай өзгірмек. мәселеге тілшіміз дана Алиева үңіліп көрді бүгін шектеулерге тағы да өзгертулер енгізіліп кинотеатрларға кешкі 5-ке дейін жұмыс істеуге рұқсат етілді ал демалыс пен мереке күндері жұмыс істеуге тыйым салынды яғни жұмыс уақыты мен күндері айтарлықтай қысқарды залдар 11-ден бері бос тұр ал кинотуындылардың прокаты келмеске кетіп барады санитарлық талаптардың қатаңдатылуынан зардап шеккен кинотеатрлар локдаунның мұндай аса қатаң талаптары кезінде ем болмаса шығынға батпай жұмыс істей алады ма с прошлого года вообще бешеные потери он алдыңғы жылдан бері шығындарымыз өсуде әне дегенше ашыласыңдар деп жүргенде біраз өнінің жарамдылық мерзімі өтіп кетті бірнеше миллиондарға қарыздандық ал бұл соманы кім өтейді ғимаратты қамту коммуналдық төлемдер тағы бар жә бизнес қойшы әсіресе қызметкерлерге обал болды кредит алып қарызға ақша алып оны өтей алмай жалданған пәтерлерін төле алмай бірақ та соның өзінде бізге жұмыс істеуге рұқсат берілген кезде кішкене болса да біз өзім біздің табысымызды таба алдық тоғыз ай үзілістен соң кинозалдар рұқсат етілген отыз емес тек 10 процентке ғана толған ондағы адам санын азайту жөндегі енгізілген шектеулерден кинотеатрдың ішкі қарыздары өскен десекте енді аяққа тұрып келе жатқан сала тағы шектеуге ұшырады оларды вакциналауда ашық қосымшасы да құтқаралмады біздің қызметкерлеріміз барлығы жүз вакцина алды ашықпен жұмыс істейміз маскамыз бар біздің перчаткимен жұмыс істейміз залдарды әр сеанс сайын дезинфекция жасап ә, арақашықтықт сақтаймыз неге ә, біз ашықта алып сол ашықпен әрі қартай жұмыс істей бермейміз ал фильмдерді демалыс күндері және кешкі мезгілде тамашалауды әдетке айналдырған көрермендердің әзірге киноны сырттан емес үйден көргеннен басқа амалдар жоқ жағдай тұрақталғанша яғни еліміз қызыл аймақтан шыққанша қауіпсіздік шараларын қатан сақтау маңызды дана абдимова айбын жаңалықтар